Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін 5-ші сыныптың математика сабағын жалғастырамыз. 80-ші есеп өрнекті оқыңдар. Есептің берілгенде үлгісі көрсетілгенен соған қарап оқып шығатын боламыз. Мысалға, 9 қосылған 61 өрнегінің оқылуы 9 бен 61-дің қосындысы. 120 көбейту 15 өрнегінің оқылуы 120 мен 15-дің көбейтіндісі. Олай болса, біз бірінші есептен бастап, ауызша оқып шығатын боламыз. Біріншісі, 34-ден 5-ті азайтып тұр, сонда 34-ден 5-тің азайтындысы деп оқылады. Екінші, 18 бен А-ның қосындысы. Үшінші, 34 бен Б-ның көбейтіндісі. 96-ның X-қа бөліндісі. 45-тің 9-ға бөліндісі. X-тан Y-тің азайтындысы. 18 бен 5-тің көбейтіндісі. M-ға N-ның қосындысы. Келесі 81-ші есеп. Қосу мен көбейтудің қасиеттерін пайдаланып есептеңдер. Бірінші есепте сандық өрнектің мәнін табыңдар. Бұл жерде өрнекті қосқан кездегі тиімді тәсілдерді пайдаланамыз. Мысалға, 27 қосамын 58 қосамын 73 деп тұр. Енді мен соңы 0-мен бітетін сан қылып, оңайырақ қылып шығаруды іздеймін. Мысалға, 27-ге мен бірінші 73-ті қосып алсам, сол кезде 100 шығады, е? Сонда 100 қосылған 58 болады да, бұл тең 158-ді білдіреді. Келесі екінші есепте. Яғни бұл бізде бірінші есептің асы болды, енді бізде ә есебі. 19 қосылған 46 қосылған 81. Байқап қарасаңыздар, 19 бен 81-ді бірінші қосып аламыз. Сол кезде 100 шығады. Одан кейін 46-ны қосамын. Сонда тең 146 бола салады. Енді Б есебі. 4 көбейту 7, көбейту 25. Бұл жерде бірінші 4 пен 25-ті көбейтіп аламын, одан кейін барып 7-ні көбейтемін. Сонда 4-ке 25-ті көбейтсем 100, 100-ді көбейтемін 7-ге, 7-нің соңына 2 0-ді тірке саламын, 700 болады. Келесі В есебі. 20 көбейту 16, көбейту 5. Бірінші 20-ға 5-ті көбейтіп аламын. Сонда 100 болады. Оны 16-ға көбейтемін. Сонда 100 көбейту 16 тең 16 демінде 2 0-ді тіркеп жазып қоямын. Келесі бізде Г есебі. 2 көбейту 27 көбейту 5. 2 мен 5-ті бірінші көбейтіп аламын. Сонда 10 болады. Оған 27-ні көбейте саламын. Сонда 10-ға көбейтемін 27-ні. Сонда 27-нің соңына 1 0-ді тіркеймін, 270 болады. Келесі Д есебі 125 көбейту 6 көбейту 8. Бірінші 125-ге 8-ді көбейтіп аламын. Көбейту 8. Одан кейін барып оны 6-ға көбейтемін. Сонда 125-ді 8-ге көбейтсем 1000 болады. 1000-ді көбейтемін 6-ға, тең болады 6000. Бірінші есепті аяқтадық, енді екінші есепті шығаратын боламыз. Бұл жерде стопқа қойып, өздеріңізге ыңғайлы қылып, көшіріп, түсініп, жазып алсаңыздар болады. Енді бізде келесі есеп, осы 81-ші есептің ә есебі. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, себебі мен келесі сабақтарды міндетті түрде шығаратын боламын. Екінші есеп. Әріпті өрнектің мәнін табыңдар. Енді А есебінде бізге 9 қосылған А қосылған 11 болып тұр. Мұндағы А
яғни аның орнына біз алтыны қойып есептейміз. Сонда тоғыз қосылған алты қосылған он бір болады. Тең, бұл жерде жақша негізі маңызды болып тұрған жоқ. Бұл жерде мен бірінші 9 бен 11-ді қосып алып, одан кейін барып 6-ны қоссам да болады, иә? Себебі 9-ға 11-ді қоссам 20 бола салады, ал 20-ға 6-ны қоса саламын, 26 бола салады деп есептесек те болады екен. Келесі бізде әй есебі. 5 в көбейту 4 тең. В-ның орнында 18 тұр, иә? Ал 5 пен В-ның арасында көрінбейтін көбейту бар. Сонда 5 көбейту, В-ның орнына 18 қоямын, көбейту 4. Сонда тең болады. Бірінші, 4 пен 5-ті көбейтіп алсам, маған ыңғайлырақ болады. Сол кезде 20 болады. 20-ны 18-ге көбейте саламын, 360 шыға салады. Келесі, бізде Б есебі 82 қосылған С қосылған 18. Мұндағы С-ның орнында 14 бар бізде. Сонда 82 қосамын 14 қосамын 18. Мен өзіме ыңғайлы қылып 82 мен 18-ді бірінші қосып аламын, одан кейін барып 14-ті қосамын. 82-ге 18-ді қоссам 100 болады, 100-ге 14-ті қосамын 114 болады. Келесі бізде В есебі. В есебінде 23 қосылған X қосылған 39. X-тің орнында бізде 11 тұр, иә? Сонда 23 қосылған 11 қосылған 39 деп жазамыз. Бірінші мен 11 мен 39-ды қосып алсам, маған 50 болып оңайырақ болады. 50-ге 23-ті қоса саламын, тең 73 бола салады, иә? Енді бізде келесі Г есебі. Г есебінде 2-ге көбейтемін 27-ні, оған көбейтемін 5-ті. Бірінші мен... Ой, келесі есепті шатастыр жеріп, ой. Бұл жерде Г есебі бізде 8Y. 8Y көбейту 25. Y-тің орнында 3 тұр. 8 көбейту 3, көбейту 25. Мен 8-ге 25-ті бірінші көбейтіп аламын. Сонда 200 болады. 200-ді 3-ге көбейте саламын, тең 600 бола салады екен. Келесі бізде D есебі 20N көбейту 5. Мұндағы N-нің орнында бізде 9 бар. 20-ны көбейтемін 9-ға, көбейтемін 5-ге. Бірінші мен 20 мен 5-ті көбейтіп аламын 100. 100-ді көбейтемін 9-ға, тең 900 бола салады екен. Келесі 82-ші есеп. Дөңгелегі бар есеп екен. Есептің өрнегін құрастырып, мәнін табыңдар. Бірінші есеп. Оқушы кітаптың 28 бетін оқығанда, кітаптың жартысына дейін А беті қалды. Кітапта неше бет болған? Мұндағы А тең 15 дейді. Шешуі. Бұл жерде 28 бетті оқығанда дейді, кітаптың жартысына дейін А беті қалды дейді. Сонда мен 28-ге А-ны қоса саламын. Иә? Ал мұндағы А-ның орнында бізде 15 бар. Иә? Сонда 28 қосылған 15 деп жазамын. 28-ге 15 қоса саласам 43 бола салады. Жауабы енді бізде тағы бір сұрағы бар екен. Кітапта барлығы неше бет болған дейді. Сонда мен 43-ті жалпы бет болғандығын анықтау үшін 2-ге көбейтемін. Сонда мына бізде бірінші амал болды. Екінші амал 43-ті 2-ге көбейтемін. Сонда бізде кітаптың жартысына дейін А беті қалды дейді. Сонда тең 86 болады. Келесі жауабын жазсалар, нерген кітапта
86 бит болған. Келесі екінші есеп. Шешуі. Бақтағы 33 жеміс ағашы түзу бойымен бір-бірінен N метр ара қашықтықта орналасқан екі шеткі жеміс ағаштарының ара қашықтығы неше метр. Мұндағы N тең 6. Шешуі бізде бірінші N метр ара қашықтықта орналасқан дейді. Бақтағы 33 жеміс ағашы түзу бойымен бір-бірінен N метр ара қашықтықта орналасқан екі шеткі жеміс ағаштарының ара қашықтығы неше метр. Сонда мен 33-тен 1-ді алып тастап, оған N-ді көбейтемін. Олардың арасындағы дейді, яғни бір-бірінен дейді. Мысалға былай бір ағашымыз тұрады, бір ағашымыз тұрады, бір ағашымыз тұрады. Мысалға 4 ағаш тұратын болса, оның арасында бізде 3 аралық. Ал егер бізде 33 жеміс ағашы болса, олардың арасы, яғни бірді сол үшін алып тастап жатырмын, арасында 32 аралық болады. Және мен оны 6-ға көбейтем. Себебі N тең 6 болып тұр. Сонда 33-тен 1-ді аламын 32, 32-ге көбейтемін N-ді тең 32 көбейту 6 болады. Сонда 192 метр екен. Жауабы екі шеткі ағаштың ара қашықтығы екі шеткі ағаштың аралығы жүз тоқсан екі метр екен. Келесі бізде 83-ші есеп. Арифметикалық амалдардың қасиеттерін пайдаланып, әріпті өрнектердің мәнін табыңдар. Бірінші есепте 12 қосылған А қосылған 97. Мұндағы деп бізде А тең 8-ді берген, және А тең 3-ді берген. Сонда мен бұл жерде бірінші есептің өзіне 2 есеп шығарады екем. Сонда мен А тең 8 дегенді шығарайын. Бұл кезде 12 қосу А-ның орнына 8-ді қойып есептеймін. Қосамын 97. Сонда 12-ге бірінші 8-ді қосып аламын. Менде 20, 20-ға 97-ні қосамын, 117 болады. Келесі А-ның орнында 3 болғанда қалай болады? 12 қосылған 3, қосылған 97. 97-ге 3-ті қосып алсам 100, оған 12-ні қоссам 112 болады. Келесі екінші есепте 26 қосылған В қосылған 83. Мұндағы деп бізде В 14 болып тұр, және В бізде 7 болып тұр. Екі түрлі амалмен шығарамыз. 26 қосылған 14 қосылған 83. Сонда 26-ға 14-ті қосып, одан кейін оған 83-ті қоссам, 123 бола салады. Келесі 7-ні қойған кезде 26 қосылған 7 қосылған 83. 83-ге 7-ні қосып алсам, бізде 90 болады. 96-ға 26-ні қоссам, 116 болады. Келесі үшіншісі бізде 49 қосылған С қосылған 38. Мұндағы деп сының орнында 51 және 62-ні көрсеткен. С тең 51, С тең 62. 49-ға 51-ді қосып алып, одан кейін 38-ді қоссам, 49-ға 51-ді қоссам 100, 38-ді қоссам 138 болады. Келесі 49 қосылған 62 қосылған 38. 62-ге 38-ді қоссам 100, оған 49-ді қоссам 149 болады. Келесі бізде 4-ші есеп 20А көбейту 15. Мұндағы деп А тең 5 болып тұр, А тең 4 болып тұр. Енді екеуін жеке-жеке есептейміз. 20 мен А-ның ортасында көрінбейтін көбейту бар. Сонда 20 көбейту 5, көбейту 15 болады. Сонда тең болады бізде 1500. Келесі
20 көбейту 4 деп есептеймін. Көбейту 15. Сонда тең 1200 болады екен. Келесі 5-ші есепте 25 в көбейту 5. Мұндағы деп бізде в тең 4 боп тұр, в тең 12 боп тұр. 25-ге 4-ті қойып, одан кейін 5-ті көбейтіп есептейтін болсам, 500 болады. Ал егер 25 көбейту 12 көбейту 5 деп есептейтін болсам, бұл кезде 1500 болады. Енді келесі бізде 6-шы есепте 8с көбейтілген 12. Мұндағы с тең 125 болып тұр, және с тең 3 болып тұр. Есептейміз. 8 көбейту 125 көбейту 12. Сонда тең 12000 болады. Себебі 8-ге 125-ті көбейтсем 1000, 1000-ді 12-ге көбейтсем 12-нің соңынан 3 нөлді тірге салдым, 12000 шыға салды. Келесі 8 көбейту 3 көбейту 12 дейміз. Енді бұл жерде бірінші 8-ге 3-ті көбейтіп аламыз. 8 жердегі 3-ім бізде 24. 24-ті 12-ге көбейтемін, 288 болады екен. Міне шығардық. Енді біз келесі есебімізге өтеміз. 84-ші есеп. Өрнек түрінде жазып, мәнін табыңдар. Бірінші есеп. 3 еселенген 48 бен 23-тің қосындысы. 3 еселенген дегеніміз 3-ке көбейту деген сөз. 3 көбейту 48 бен 23-тің қосындысы 3 еселеніп тұр ғой. Сонда мен 3 көбейту жақшаның ішіне 48 бен 23-тің қосындысын жазамын. Сонда тең 3-ке 71-ді көбейтетін боламын. Тең 213 болады. Енді бізде келесі 2-ші есепте 2 еселенген дейді. Сонда 2-ге көбейтемін, е? 53 пен 19-ың айырмасы дейді. Сонда 53-тен 19-ды азайтамын да 2-ге көбейтемін 34-ті. 53-тен 19 алсақ 34 болады екен. Тең сонда 68. Келесі бізде 3-ші есеп бойынша 735-тің 85 пен 36-ның айырмасына бөлінгені дейді. Сонда 735-ті біз бөліп тұрмыз ғой. Бөлеміз 85 пен 36-ның айырымы. Сонда азайтамыз. Сонда 735-ті бөлеміз 49-ға. Сонда тең 15 болады. Келесі 4-ші есеп бойынша 251 мен 649-ның қосындысының дейді. 251 мен 649-ның қосындысының 75-ке бөлінгені. Бөлеміз 75-ке. Сонда тең қосатын болсақ 900 болады. Оны 75-ке бөлсек тең 12 болады екен. Келесі бізде 85-ші есеп. 85-тің біріншісі. Әр қайсының ұзындығы 3 метр болатын 15 бөренені ұзындығы 60 сантиметр бөліктерге кесіп бөлу керек. Яғни әр қайсының ұзындығы 3 метр болатын 15 бөренені ұзындығы 60 сантиметр бөліктерге кесіп бөлу керек. Бөренені бір рет кесу уақыты в минут. Барлық бөрене неше сағатта кесіледі? Мұндағы в тең 7 дейді. Бірінші есептің шешуі. Бірінші амал. Мен бұл жерде 3 метрді 300 сантиметр деп алып алайын. Сонда мен 300 сантиметрді 60 сантиметрге бөлемін. Бұл жерде 3 метр бізде тең 300 сантиметрді беріп тұр. Сонда 300-ді мен бөліп аламын 60 сантиметрге. Және одан алып тастаймын 1-ді. Себебі аралықты табу керек болған кезде біз бірінші және соңғы тұрған нәрселерден олардың арасын ғана есептеген кезде бір рет кем болып тұрады ғой. Сол себепті 1-ді алып тастаймыз да, ол кезде
4 болады. Себебі біз соңындағы жерін кеспейміз ғой, ол уже кесіліп дайын тұрады ол жері. Сонда 4 рет кеседі бір бөренені. Енді екінші, сол 4-ті мен 15 бөренеге көбейтемін. Себебі бізде 15 бөрене бар ғой, сонда ол жерде 60 болады. Енді үшінші амал бұл бізде. Бөренені бір рет кесу уақыты в минут еді. Барлық бөрене неше сағатта кесіледі. Енді мен 60-ға осы в минутты көбейтетін болсам. Яғни бізде в тең 7 болып тұр ғой. Сонда 60 көбейту 7 деймізде 420 минутты білдіреді. Ал бұл дегеніміз бізде 7 сағатты білдіреді. Сонда жауабы барлық бөренені 7 сағатта кеседі. 7 сағатта кеседі. Енді келесі бізде екінші есеп. Үйді 3 ұста 40 күнде салуды межелеген еді. Оларға көмекке бірнеше ұста келіп, үйді 24 күнде салып бітірді дейді. Неше ұста көмекке келді? Бұл жерде мен бірінші жалпы 3 ұста 40 күнде қанша жасайтындығын бірінші анықтап алайын. Сонда 3-кемен көбейтемін 40-ты. Сонда олар 120 120 болады. Енді мен бұл жерде қанша ұстаның көмекке келгендігі белгісіз ғой. Сол үшін біз оны X деп аламыз. Және де 3 ұстамызға қосамыз. Сонда мынау белгісіз ұсталардың саны, ал мынау 3 ұстамыз сол кей тұр деген сөз. Енді екеуін қосқан кезде, сол кезде мен оны 24 күнде аяқтаған қылып сол кезде көбейтемін. Сонда бұл жерде барлығы бізде 120 деп аламыз. Енді теңдеуді шығарамыз. X-ға қосамын 3-ті, 120-ны 24-ке бөлемін. Сонда X қосылған 3-іміз тең 5 болады, ал X-іміз тең болады 2. Сонда көмекке 2 ұста келген екен. 2 ұста келді. Енді бізде келесі 86-шы есеп. Бірде 21-ші сурет бойынша есеп құрастырыңдар дейді. Бұл жерде өрнек берілген бізге бірінші амалы 12-ге 15-ті қосқан. Сол кезде километр сағат шығу керек. Және екінші амал бізде 54-ті сол жаңағы 12 мен 15-ті қосқандағы мәнімізді 54-ке бөледі екенбіз. Енді біз бірінші амалымыз бойынша есептің шешуін жазайық. Бұл жерде жылқы мен велосипедші бір-біріне қарама қарсы шығады екене. Жылқының жылдамдығы 12 км сағат, ал велосипедшінің жылдамдығы 15 км сағат. Ал олардың бір-біріне қарама қарсы жүріп бастаған жолы ол 54 км еді. Енді бізде бірінші амал бойынша олардың бір-біріне жақындау жылдамдығы. Сонда бірінші олардың бір-біріне жақындау жылдамдығы 12 км, біреуінікі 15 болып тұр ғой. Сонда мен 12 км сағатқа 15 км сағатты қосқан болып тұрмын. Сонда 27 км сағат. Бұл жалпы жылдамдық болып есептелінді. Енді бізде екінші амал, олар неше сағаттан кейін кездеседі? Олар неше сағаттан кейін кездеседі?
ол кезде сол жалпы жылдамдықты алып алам, 12 плюс 15, ал және мен бұл жерде жалпы 54 километрді осы жылдамдыққа бөліп жіберетін болсам, менде уақыт шығады, сонда ол 2 сағат. Олар 2 сағаттан соң кездеседі. Жауабы, олар 2 сағаттан соң, 2 сағаттан соң кездеседі. Келесі 87-ші есеп, өрнектің мәнін табыңдар. Мұндағы M қосылған N тең 35. Және де мына жерде өрнектердің мәндерін дұрыс тауып, оларды өсу ретімен орналастырып, тұсындағы әріптерді жазсаңдар, сақиналы планетаның атауын оқисыңдар дейді. Бізде M қосылған N 35-ті білдіреді екен, е? Олай болса, бірінші бізде Т. Т әріпі бойынша M қосылған 15 қосылған N. M-ға N-ді қоссам 35, е? Сонда мен бірінші M қосылған N деп жазып аламды, одан кейін 15-ті қосамын. Сонда M-ға N-ді қоссам 35, оған қосамын 15-ті, тең 50 болады. Енді келесі бізде С әріпі бойынша M қосылған 7 қосылған N. Бұл жерде M-ді N-ға қосып аламын, одан кейін барып 7-ні қосамын. M-ға N-ді қоссам 35, оған 7-ні қоссам тең 42 болады. Келесі бізде N әріпі бойынша M қосылған 48 қосылған N қосылған 20. Бұл жерде де M мен N-ді бір-біріне қосып аламын, одан кейін барып 48 бен 20-ны бір-біріне қосып аламын. Айырмашылығы жоқ. M-ға N-ді қосқан кезде бізде 35 болған еді. 35 қосу 48, қосу 48. Қосылған 20. Сонда тең болады бізде 103. Енді бізде келесі U әріпі бойынша M қосылған 26 қосамын, N қосылған 14. Бұл жерде де M-ға N-ді қосып аламын, оған 26 мен 14-ті қосамын. Сонда тең M-ға N-ді қоссам 35 болып тұр, 26-ға 14-ті қоссам 30-40 болып тұр. Сонда 35-ті 40-қа қосып салам, тең 75 болып тұр екен. Келесі бізде A әріпі бойынша M қосылған N қосылған, мына жерде жақша жоқ екен, M қосылған N плюс 9 болып тұр. M-ға қосамын N-ді, оған қосамын 9-ды. Сол кезде 35-ге қосамын 9-ды болады, тең 44. Келесі бізде R әріпі бойынша, бұл жерде M қосылған 30 қосылған N қосылған 17 болып тұр. M-ға N-ді қосып алам. M қосылған N, оған 30-ды қосамын, оған 17-ні қосамын, сонда тең 35 қосылған 30 қосылған 17. Сонда тең болады 82. Енді бізге айтады, өрнектердің мәнін дұрыс тауып, оларды өсу ретімен орналастыр дейді. Сонда бізде өсу ретімен бірінші ең кішкентайы 42, яғни 42-нің тұсына С деп жазып қоям. Одан кейін А болып тұр, яғни 44. Одан кейін бізде 44-тен кейін жалпы 50 бар. Т, иә? Т. Сонда ол 50 Т болады. Келесі У. 75 У болады. Одан кейін Р болады. Ал бізде Р-ның
бағасы 82 болып тұр. Енді келесі, бізде N болып тұр, N. Яғни N 103 болып тұр. 103 ең көбі. Және де мен оған N деген әріпті қойып қоямын. Сонда міне Сатурн. Сатурн деп бізде шығып тұрады екен. Так, қазақша екен ғой, Сатурн болатын болса, Н деп қоямын міне, Сатурн. Келесі бізде 88-ші есеп. Есептің әріпті өрнегін құрастырып, мәнін табыңдар. Бірінші орамда 32 мата бар. Бұл екінші орамдағы матадан X метрге кем дейді. Олай болса, шешуі X метрге кем. Бұл екінші орамдағы матадан кем боп тұр ғой. Сонда бізде 32-ге қосамыз, X деген бір мән шығады. Ал мұндағы X-тің орында 8. Сонда 32-ге мен 8-ді қоссам, 40 метр болып тұр. Келесі бізде былай дейді. Бірінші орамдағыдан дейді, үшінші орамдағы мата бірінші орамдағыдан Y метрге артық дейді. Сонда бізде 32-ге қосамын. Бірінші орамда 32 мата бар ғой. Оған Y-ті қоссам, 32 қосылған, Y-тің орнында 6 бар. Сонда тең 38 метр болады. Келесі үшіншісінде бізде сұрақ, үш орамда неше метр мата бар дейді. Сонда мен бұл жерде басында 32 мата өзі бар еді. Біріншіде, екіншіде бізде 40 болды, үшіншіде бізде 38 болды. Сонда тең 110 мата. Жауабы үш орамда. Мың бір жүз метр мата бар. Келесі 10-ші есепте ребусты шешіңдер дейді. Бұл жерде жалпы Y-ға X-ті қосатын болсам Z, X-ға Y-ті қосатын болсам Z, Y-ке X-ті қосатын болсам Z, X-ке Y-ті қосатын болсам Z. Сонда бұл жерде 3 айнымалы бар болып тұр. Енді бізде жауабы бірінші есепте X-іміз тең 1, Y-іміз тең 4, Z тең 5 болады. Тексеріп көрейік енді. X-тің орнында 1, Y-тің орнында 4, X-тің орнында 1, Y-тің орнында 4. Қосамын. Менде Y-тің орнында 4, ал X-тің орнында 1, жалпы Y-тің орнында 4, X-тің орнында 1 болады екенбіз. Енді қосамын осыларды. 4-ке 1-ді қосамын. Z шығады сол кезде. Міне 5 тура шықты. Енді келесі екіншісінде, екінші ребусты шешейік. Бұл жерде А, В, С, Д және Е өзі беріліп тұр. Сонда мен А тең 1-ге болады, В тең 4-ге болады, С тең 0-ге, Д тең 2-ге және Е тең 8-ге тең болып тұр. Енді орындарына қойып есептеймін. А-ның орнында 1, В-ның орнында 4, С-ның орнында 0, Д-ның орнында 2. Келесі А, В, С, Д дейді. А-ның орнында 1, В-ның орнында 4, С-ның орнында 0, Д-ның орнында 2. Тура өзі шығып тұр екен. 2-2 қоссам 4, ол В болды. 0-ге 0-ді қоссам 0, ал бізде 0 деген ол бар еді, біреусінде. 4-ті 4-ге қосамын 8, 1-ді 1-ге қосамын 2. Сонда 2804 деген жауап шығады екен. Үшіншісінде бізде Е, П, П, Е, азайту, П, Е, П, Е, П. Және бұл жерде С бар бізде, С-ны 5-ге тең дейді. Эға әрді қосқан кезде дейді.
Енді мен орындарына бірден қояйын. Бұл жерде енің орында 6, рының орында 1, одан кейін тағы да 1, ал енің орында 6. Енді оған қосамын, пының орында 1, енің орында 6, енің орында 6, мына жерде 1 болады. Енді қосатын болсақ 7, 7, 7, 7 болады екен. Міне оқушылар, бұл жерде енді біз есептің берілгені бойынша мына жерге былай жазып қояйық. Аларды өшіріп, е тең 6, п тең 1, с тең 5, н тең 4 деп аламыз. Келесі бізде 90-шы есеп. Сен оқитын сыныптың рет саны мен сенің жас шамаң арасындағы тәуелділікке әріпті өрнек құрастырыңдар дейді. Мұндағы м сен оқитын сыныптың рет саны, н сенің жас шамаң дейді. Енді мен мына жерге бір жалпы бірден бастап бір жазайын. М-нің орнына сен оқитын сыныптың рет сан. Енді мен мысал ретінде жазып жатырмын. Бұл 5-ші сынып математикасы болған екен. 1, 2, 3, 4, 5 деп ала саламыз. Енді өрнек бізде n тең m қосылған 5. Сонда n менде n-ді табу үшін m-нің орнына 1-ді қоямын, иә. Сонда міне n-ді табу үшін сонда n тең m-нің орнына 1 қосылған 5. Сонда тең 6 болады. 6. Келесі n-ді тағы табу үшін бізде 2-ні орнына қоямыз. Сонда 2 қосылған 5 тең 7 болады. Келесі n-нің үшіншісі. Сонда бұл жерде 4 қосылған 5 тең болады. Жалпы 4-ті қоятын болсам 9 болады. Енді менде мына жерде мынау 7 шықты, мынау 9 шықты. Енді 4-ке байланысты. N тең 4 болатын болса, 4-ке қосамын 5-ті. А мына жерде 3 екен ғой, мен кішкене шатасып кетіппін. Мына жерде 3 тұрады. 3-ке 5-ті қоссам 8. Мына жеріміз 8. Енді 4-ке 5-ті қосамын тең 9. Бұл 9. Келесі n 5-ші. Бұл жерде мен 5-ті қосамын 5-ке, сонда тең 10 болады екен. Енді маған мына өрнектің мәні бойынша табу керек болды, иә. Сонда мысал ретінде тағы мен m-нің орнына 6-ны қоятын болсам, сонда ол маған 11 сағат болып есептелінеді екен. Міне оқушылар, менің бүгінгі сабағым аяқталды. Менің сабағым түсінікті болатын болса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен міндетті түрде келесі сабақты сіздерге толығымен көрсететін боламын. Сау саламатта болыңыздар.